Астанада төрешіні соққыға жыққан боксшы Рахат Маржықбаев пен оның бапкері бір жарым жылға спорттан алыстатылуы мүмкін. Бұл туралы Қазақстан спорт федерациясының өкілі Болат Әбдірахманов мәлімдеді. Оның айтуынша мекеме басшылығы қазір ішінара өзіндік тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Келеңсіз жайт өткен аптада Астанада өткен турнирде тіркелген еді. Жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионы атағына егер Рахат Маржықбаев өзінің қарсыласы Аман Қазанғаповты ұпай санымен жеңіліп қалған. Төрешілердің шешімімен келіспеген тарап жекпе-жекке қазылық еткен адамға жұдырық ала жүгірген. Сейчас будет у нас будет на бюро федерации бокса. Қазір бокс федерациясы тарапынан тексерулер басталды, соңғы шешім әлі шыққан жоқ. Мұндай жағдай осыдан 5 жыл бұрын Қостанайда болған болатын. Сол кезде бапкерді біз бір жылға дейін спорттан аластаттық.